Заңсыз балық аулаушыларға жаза қатаң. Енді өзен көлдерге аутастағандарға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Соған қарамастан браконьерлер айылын жияр емес. Солтүстік Қазақстан облысында мұз ерей осындай 30 дерек тіркелді. Инспекторлардың айтуынша балықшылар әсіресе Есіл өзенін торуылдауда және ауларын көздеп таса уақытта, яғни түн жамыла тастайды. Ал таң ата су маржандарымен бірге жинап алады. Осыған байланысты табиғат сақшылары қайықпен рейдке шығып су қоймаларын қатаң бақылауға алды. Запрет на карпа и сазан. Қазіргі уақытта тұқы мен сазандарды аулауға мүлдем тыйым салынған. Өйткені олар осы кезде жаппай уылдырық шашады. Сондықтан жағаға жақын, яғни таяз жерлерді мекен етеді. Балықшылар болса өз мүмкіндіктерін жіберіп алмауға тырысады.